Саламатсыздар мы, Азат Ажахан жаңалықтарын ұсынады. Дүние жүзінде және Қазақстанға жақын аймақтарда маңызды оқиғалардың кейбірінен хабардар болыңыздар. Бүгінгі бас тақырыптарымыз. Стамбулдағы жарылыста Ислам мемлекет экстремистік ұйымы мойнына алды. Америкалық бірнеше сенатор Грузияға барды. Оңтүстік Корея президентінің жемқорлық айыбымен тұтқындалған құрбысының қызы Данияда ұсталды. Ислам мемлекет экстремистік ұйымы жаңа жыл қарсаңында Түркияда жасалған шабуылды мойнына алды. Қаңтардың бір күні түнде Стамбулдағы түнгі клубқа жасалған қарулы шабуылдан кемінде 39 адам қаза тапқан. Экстремистік ұйым ол шабуыл жасаған адамды халифат сарбазы деп сипаттайды. Жаңа жыл түні Санта Клаус болып киінген қарулы адам Түркияның Стамбул қаласындағы Рейна түнгі клубына шабуыл жасаған. Ол кезде клубта 700-ден астам адам болған. Шабуылдан кемінде 39 адам қаза тауып, 40-қа жуық адам жараланған. Мерт болғандар арасында 16 шетелдік те бар. Клубқа шабуыл жасаған адам әлі ұсталған жоқ. Оның кім екені де белгісіз. Пакистанның Кветта қаласында кемінде 6 полицей мерт болды. Қалаға кіреберіс маңында күзетіп жүрген полицейлердің көлігі жолға көмілген бомбаға түскен. Жаралы полицейлер жақын маңдағы ауруханаға жеткізілген. Олардың бірінің халі ауыр. Пакистан шекара қызметі баспасөз хатшысының сөзінше, полиция көлігі қашықтан басқарылатын бомбаға ұрынған. Қазір жарылыс болған аймақта арнайы операция өтіп жатыр. Әзірше жарылыстың жауапкершілігін ешкім мойнына алған жоқ. Америкалық сенаторлар, республикашыл Джон Маккей мен Линдси Грэм және демократ Эми Клобушар Грузияға барды. Олар Оңтүстік Осетиямен арадағы таулы шекараға да соқты. Ресейдің Оңтүстік Осетияға қатысты әрекетін оккупация және агрессия деп атаған Маккейн Мәскеуге қарсы санкцияны күшейту жайында айтты. Оның партияласы Линдси Грэм санкция әсері Ресей президенті Владимир Путинге тікелей тиюі керек деп біледі. Грузияға келген америкалық сенаторлар бұл елдің Ауғанстандағы әскери операцияға көмегіне алғыстарын айтты. Олар Грузияның қарулы күштерін нығайтуға көмектесуге де уәде етті. Мароккода мыңнан астам мигрант осы елдің солтүстігіндегі Испанияға тиесілі Сеута анклавына өтпек болып полициямен қақтығысып қалды. Олардың екеуі ғана шекарадан өткен. Африканың солтүстігіндегі бір шеті Гибралтар бұғазымен шектесетін аумағы 20 шаршы километрлік Сеут анклавын Мароккодан биіктігі 6 метрлік дуал ғана бөліп тұр. Осы дуалдан өтпек болған мигранттар тоқтатқан кезде марокколық 50 полицей мен испаниялық 5 полицей жараланған. Полицейлер мигранттардың бұл шабуылын аса қатты әрі ұйымдасқан іс болды деп сипаттайды. Африканың әлденеше елінен Мароккоға жиналған мигранттар Сеутаға жетіп, ары қарай Еуропаға өтіп кеткісі келеді. Өткен айда 400-ой адам осы шекарадан заңсыз өткен. Олардың көбін ұстап, Мароккоға қайтарып жерген. Оңтүстік Корея президентінің жемқорлық айыбымен тұтқындалған құрбысының қызы Данияда ұсталды. 20 жастағы Шон Юра коррупцияға қатысы бар деген күдікке ілінген. Дания полициясы Оңтүстік Корея президенті Пак Кын Хенің құрбысы Чх Вен Сун Силдің қызы Шон Юраны елде заңсыз тұрып жатыр деген күдікпен ұстаған. Оңтүстік Корея оны президенттер ұрынған жанжалға қатысы бар деп біліп, Интерпол арқылы іздеу жариялаған. Қазір Шон Юраны Данияда отанына экстралау жайы талқыланып жатыр. Оның анасы Чх Вен Сун Сил президент Пак Кын Хемен достығын пайдаланып алаяқтық жасаған, оның ел басқаруына араласқан, құпия құжаттармен танысып болған деген күдікке ілінген. Прокуратура дерегінше ол бизнесмендерді мәжбүрлеп өзінің қорына ақша аудартқан, ал президент оның бәрін біліп отырған. Бұл даудан кейін президент Пак Кын Хенің беделі түсіп, өткен айда ел парламенті оған импичмент жариялаған. Президент халықтан бірнеше рет кешірім сұрап, отставкаға кетуге әзір екенін мәлімдеген. Жаған жаңалықтарың бүгінгі рет осындай, тағы жүздескенше аман болыңыздар.